Ассаламу алейкум, армысыздар, Жетісу арнасының көрермендері. Эфирде карантин бағдарламасы. Қадірлі көрермен, қазір елімізде орын алып жатқан төтенше жағдайға байланысты арнайы ашылған жоба. Бұл хабардың мақсаты көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлау. Яғни қазір сөздің шыны керек, коронавирус індеті жайлы түрлі жан түршігерлік ақпараттар көбейіп кетті. Сол үшін эфирден анда-санда көңіл күй сыйлап сіздерге. Мынау енді қазір бізде сұхбат болады. Бір қызығы, және де қызықты сұрақтар қойылады. Бірақ студияда емес, скайп желісі арқылы. Олай болса, бүгін бізде қонақта ақын Мақпал Мыса әпкеміз. Сәлеметсіз бе, қал жағдайыңыз қалай? Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн. Барша Жетісу телеарнасының көрермендеріне сәлем жолдаймын. Тамаша. Жақсы, қалыңыз. Бәрекелді. Мынау енді алғашқы қояр сұрақтың бірі. Қазіргі таңда қайдасыз? Қай қалада, я болмаса ауыл жаққа кетіп қалдыңыз ба? Бір қызық сұрақ қой енді. Иә. Бірінші сұрақ, сіз қайдасыз деген. 14 наурыз күні мен ұлыммен бірге әкем осы Қапшағай қаласында тұрады. Сол жерге әкем, бауырларым бар. Сол наурыз көжешеміз деп шығып кеткен едік. Содан Алматыға дәл қазір енді сол әкем бауырларымның үйінде қонақта жүрмін. Мақпал ханым, карантин кезінде үйде отырып, бос уақытты пайдаланып, біраз шабыт келіп, өлең шығарып жатқан шығарсыз. Карантин уақыты әсіресе мынау шығармашылық адамдарына өте бір жайлы уақыт болды. Енді ол әр нәрсенің бір қайыры бар дейді ғой. Дәл қазір бірінші денсаулығымызды, басымыздың амандығын тілеп отырған жағдайда әрине үйде уақытты тиімді өткізуге тырысу керек. Біздерге әсіресе қаламгерлерге өте тиімді уақыт деп ойлаймын. Себебі кітап оқып, шығармашылықпен айналысып, көп ойда жүрген дүниелерді түртуге себеп болып отыр. Енді мен бірден келгенде бұл жаққа кітап іздедім, өйткені енді өзім үйімде болмағаннан кейін кітап та жоқ, ал кітапхана жабулы. Сол себепті кейбір кітаптарды онлайн түрде оқуға тура келеді. Ал енді бір қызығы, мен Қапшағай қаласының дәл өзінде емеспін, сырт жағындағы ауыл жақтамын, сондықтан кішкене енді дала жаққа шығуға болады. Балалармен үйде отырып балапан телеарнасын көруге болады. Және үйде мен Тұманбай атамыздың үш бірдей кітабын тауып алдым да, соны қазір кеміріп жатырмын. Томдықтары бар, жаңағы кейінгі жылы шыққан кітаптары бар. Тәкен Әлімқұлов ағамыздың үшінші томдығын да тауып алдым да, енді сол әңгімелерді оқып жатырмын. Тамаша. Мынау енді күнделікті үйде болғанның жақсы жағы көп пе, жоқ әлде керісінше жалығып кетесіз бе? Мен негізі жалпы ортада көп жүргеннен кейін сырты көп шығып жаңағы серуендейтін болғандықтан үйде отыру қиын екен. Осы уақытқа тәртіпке бағынып енді үйде отыруға тура келеді. Үйде өзім ерке едім. Бірталай үй шаруаларына көмектесуге тура келді. Енді әрине оны бір шын жүрекпен жасайсыз ғой. Әрине. Бұлар бар, сіңілдерім бар. Үлкен жағы әкеміз бар дегендей. Сондықтан бәрімізді жақындасты айтып, тіпті көрсекте бір тәртіпкелі мәнзор фильм бірге қарап деген сияқты сол жағынан алып қарағанда өте жақсы. Оның үстіне менің авторлық хабарым бар еді, Қазақ ТВ телеканалына көрсететін. Соны да көрсетіп, ол кісілер әдетте қарамайтын еді. Менімен бірге отырып, тамашылап пікірін білдіріп жатыр. Бәрекелді. Мынау енді қазіргі таңда барлығы онлайн болып кетті ғой. Жетілген технологияның арқасында сізбен де мінекей онлайн сұхбатқа шығып отырмыз. Қазір енді ұлдың сабағы қалай болып жатыр? Ол өзінің лайықты демалысын өткізді. Жоқ, мен ешқандай кітапқа қарамай, мен демаламын деп бұл жағына келгенде өте өжет бала. Ойын бірден айтады. Оқу енді басталып жатыр. Кеше ғана біз жаңағы Zoom деген бағдарламаны енгізіп, бүгіннен бастап сабақ. Кеше бір әдебиеттен сабақ басталған болатын. Енді маған тиімдісі ата-ана ретінде көбінесе сыртта жұмыста жүргеннен кейін баланың сабағына онша қарай алмайтын едім. Өткенде олар емтихан сияқты тапсырады ғой, жаңағы шығарма өткізеді. Дәл сол уақытта жанында болдымда бірге өзім оқып, жазғызып, жаңағы сол жағына тиімді болды.
балаға да жақсы болады деп ойлаймын, ешқандай қиындық жоқ. Енді көп шетелдерде, мысалы басқа елдерде онлайн жүйеде оқиды ғой. Иә. Оның кейінгі кезде мен ағылшын тілін үйреніп жүрдім. Ағылшын тілін өзім жаңағы әртүрлі онлайн сабақтарды көріп үйреніп, жазып соға өте қолайлы. Енді сіздерге мен анау кейбір адамдар бар ғой, енді әлеуметтік желіге де жазып жатыр, жалғыздық туралы көп айтады. Дәл осы уақытта мысалы жұмысына бола еліне бара алмай қалған адамдар бар. Мысалы Ақжарқын деген қыз маған қапып жатты, қыз қалдым, үйде жанында қыздардың бәрі кетіп қалды. Менің жұмыса үйде бір ғана кітап, оны да тауыстым деген сияқты әңгіме айтып жатыр. Мен енді Тұманбай атамыздың мына бір өлеңін оқып бергім келіп тұр сол жалғыз қалған адамдарға. Тамаша. Жалғызбын деп жыламан, жалғыздық еске түскенде, жан досым менің жүраман, армана сенде күш кем бе? Жалғызбын деп те шағынбай, белгілі жоқты таппасын. Тәңірге тұр ғой бағынбай, алатау емей ақпасын. Жалғызбын деп те мойыман, ойласаң жерде көк тәсем. Кетпесем достың ойынан, тойынан және кетпесем. Жалғызбын ау деп ойламай, тау асам, қанша жол жүрем. Қиялым барда мен қалай жалғыздық көрем өмірден. Тоқтамай өмір кемесі, көктемге көңіл тоқ мынау, арманым барда мен осы жалғыздық көрген жоқ мынау дейді. Ендеше арманы бар әрбір адам ол жалғыз деп ойлауға тиісті емес деп ойлаймын. Сондықтан барша үйде жалғыз қалған әртүрлі себеппен барлық бауырларыма өзіңізбен айналысыңыз, адамның өзінің оңаша қалғанда ойы түтіп жейді деген бір қанатты сөз бар ғой. Сондықтан миды ретке келтіріп, ойларды жүйелеп, осыншама уақытқа дейін мен не істедім, не қойып жүрдім, алда қандай мақсаттарым бар, мен кім болдым деген әңгіменің төңірегінде қолайлы уақыт толып тұр деп ойлаймын. Бәрекелді, сіздің ойыңызбен толықтай келісеміз. Онлайн сұхбатқа шыққаныңыз үшін алғыс. Мынау енді онлайн деген қиын болып кетті, әсіресе оқушыларға. Біздің балалар қатты қиналып жүр негізінде. Мына жаққа қарап айтам ба, мына жаққа қарап айтам ба деп сабақты. Олай болса, бізде Мақпал әпке мынандай бір айдар бар еді. Сұраққа қызықты жауап деген. Алғашқы сұрақтан бастайық. Ләйла Сұлуды музасына айналдырған ақын кім? Яғни, бізді белгілі ақынымыз Жақыпбаев. Дұрыс айтасыз, бәрекелді. Жұматай Жақыпбаев. Дұрыс. Келесі сұрақ. Сәкен Сейфуллиннің азан шақырылып қойған есімі? Сәкен шығар. Сәкен? Сәкен шығар. Сәкен Сейфуллиннің азан шақырылып қойған есімі Сәдуақас екен. Сәдуақас. Жалғастырайық. Германияның астанасы? Берлин. Дұрыс айтасыз, тамаша. Бельгияның астанасын білесіз бе? Бельгия. Жоқ. Бельгияның астанасы Брюссель қаласы екен. Логикалық сұраққа қалайсыз? Көрек. Төрт бұрыштың бір бұрышын алып тастаса, неше бұрыш қалады? Иә, төрт бұрыштың бір бұрышын алып тастасақ, неше бұрыш қалады? Төртеу. Қазір көрейік онда. Қараңыз. Мынау төрт бұрыш, иә? Оның былай бір бұрышын алып тастаймыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Мен ой алдым, көрдіңіз бе? Бесеу. Келесі. Домбырада жетеу дейді, сырнайда алтау, қобызда бесеу. Бұл не? Жетеген емес пе? Ойланыңыз. Домбырада жетеу, сырнайда алтау, қобызда бесеу. Тоқтаңыз. Домбырада жетеу. Сырнайда алтау, қобызда бесеу. Пернелері? Бұл әріп екен, әріп. Әріп.
бос уақытты пайдаланып, логикалық сұрақтарды оқып, біраз қызықты жауаптар алсаңыз болады негізінде. Мынау енді рұқсат болса, бізге өзіңіз ақын ретінде бір әудеп, бір шумақ өлеңізден қайырып берсеңіз дегенде, бізді жалғыз сіз екеуіміз ғана сұхбаттасып отырған жоқ, біз барша Жетісу арнасының көрермендері көріп отыр. Мархабат. Бір өлең бе? Иә. Бір өлең бе? Сізге өлеңді оқып берейін. Тамаша. Менің қара шашымдай ғұмыр сені жыр еттім. Жанарымның жасындай лүпіліндей жүректің туған жерім бесігім. Өшпейді еш санадан ақтаңдардың есігін ашқан сайын ағырам. Өгертіп бір көнені жақсам дебем шырақ. Қайда сапар шегеді бұла-бұла-бұла күн. Бұл тағдырдың желікпек жолға шығам төтелеп, өлеңімді өбектеп, сәбиімді жетелеп, уақытыңды ұрлатып, жүрегіңді жырлатып, ана болу бір бақыт, ақын болу бір бақыт. Әр дыбыстан жыр күттім, жетеді оған ісерек, бағы басым тірліктің сорымға етем тізбелеп, көкпен жердің арасын аймалайды ақшабыт, қайда жүнгіп барасың, аспандағы ақшабыт. Тамаша, рахмет үлкен. Ақынмен тілдесіп отырып, ақыннан өлең сұрамасақ ұят болады деген мақсатта сұрағанбыз ғой Мақпалапке. Алтын уақытыңызды бөліп, карантин уақытында сұхбат бергеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Аман болыңыздар, үйде болыңыздар. Сіздерге де рахмет. Аман болыңыздар. Мынау енді халыққа айтар бір ізгі тілегіңіз бар шығар, қандай да бір сөз бар шығар. Мархабат әрине. Құрметті бауырлар, құрметті достар, құрметті жас достар. Дәл қазіргі сынақ уақыты бәрімізге де бір тыныштықты және бір тәртіпке бағынып үйде отыруды тапсырып отыр. Бұл әрқайсымыздың өміріміз, әрқайсымыздың бас амандығымыз. Себебі әр қазақ менің жалғызым деп Светқали аға айтпақшы, шынымен де бұл үлкен майдан, майданда майданнан шығудың жолы ол шынымен де үйде отыру бас амандығы сақтау. Ендеше барлықтарымызда дәл осы уақытта айдың күнің аманы ғой, былайша айтқанда дәл осы уақытта үйде отырып жақындарымызбен әңгімелесіп өнегелі өрісті бір тиімді өткізгеніңіздер екен деймін. Уақыттарыңызда кітап оқыңыздар, кино көріңіздер, балалардың сабақтары басталды, балалармен бірге отырып тағы да сол балалық саяхат жасап сабақтарын бірге оқып, әртүрлі дүние көп қой қазір. Сурет салу жаңағындай мәселе, мен бүгін біліп отырмын, логикалық сұрақтар, ойындар ойнауды жүзеге асыру керек. Сондықтан аман болыңыздар, үйде болыңыздар. Айтқаныңыз келсін. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жүздескенше амандық болсын. Үйде отырайық. Індет адамнан адамға жұғады. Сақ болыңыз, өзгені де сақтаңыз.